Файзулла ағамыз өзіндік стилі, қазақ әдебиетінде қолданбасы бар ақын болумен қатар өз тақырыбын тапқан жазушы, жалынды публицист, тәжірибелі журналист. Туған жердің кешегісімен бүгінгі тарихында өшпес ізі бар өнегелі тұлғалардың атын тарихта қалдырды. Арнайы өңір басшысының лебізін құрмет грамотасын жіберіп отыр өңір басшысы. Құрметті Сахиев Файзулла Пазылбекұлы, Сыр елінің рухани мәдени дамуына қосқан ерекше үлесіңіз үшін сіз Қызылорда облысының құрмет грамотасымен марапатталасыз. Қызылорда облысының әкімі Қырымбек Көшербаев, Қызылорда облысының мәслихат хатшысы Наурызбай Байқадамов. Біздің өңір басшымыз айтады, біздегі ең үлкен мәртебе, ең үлкен құрмет осы құрмет грамотасы болды. Байзеке. Сахнада ақын Әбілқайыр Сыздықов. Өткен күннің парағын санақтардым, жақсыларға ұқсауға талаптандым, алдыңғы толқын осы ағалардың жырыменен сусындап қанаттандым. Адырбек пен Файзулла қоспай тірек, жалғасы құлан құтпай манаптардың. Файзеке, мойындамас өнерде кім, белгілі зор құрметке бөленгенің, талайға танылып жүр бұл күндері, өзіңнен тәлім алған өрендерің, оқырманның ойынан шығып жатыр өнегелі өміршең өлеңдерің. Ақынын ардақ тұтып сүйеделі, өйткені бөлек тұлға киетегі ағынан ақтарылып ақын жүрек жасқанбастан жырларын жүйеледі. Файзулла ағамыз да міне осындай ақын деген атақтың иегері. Сыр шертті кеше өткен құлан жайлы, Бексұлтан шырқап кеткен мың ән жайлы, жинақтап манап ақын өлеңдерін, айтыстың ақтаңгерін ұрандайды. Тарихымды тіліне тиек етсе, бұған қалай көңілім қуанбайды. Туған жер ақын қаракез шабыт берді, өлең жырдың қазығын қағып берді. Асқақтарын табиғи талантты ер өнерге өз өрнегін салып келді. Мұрамыздың қатарын толықтырып, оннан аса кітабы жарық көрді. Пайзеке, таудай биік талабыңыз, сан белес бағындырды қадамыңыз, шабытыңыз шарықтап күннен күнге еселенсін өлең жыр самалыңыз, Алла сізге нәсіп қып амандықты, қолыңыздан түспесін қаламыңыз. Алтыннан айналайын асылаға, үлгісін айналайын ұрпағына. Кездесе қиындығы мұны өмірде, қамықпа бір жегерсі жасымаға. Қалқиды қырғи көрмен, сағаттай сырғи көрмен,
Жүрегі елім деп соққан Қазақтың қалаулы ұлы, ардақты ұлы Файзолла Сахиев ағамызды құттықтау үшін Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Халықаралық жазушылар одағының облыстағы бөлімшесінің директоры, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, бірнеше тарихи романдарының авторы Файзолла ағамыздың курстасы Бегімтай Ұзақбаевты, Құлан ақын қорының президенті ақынның қаламдасы Марат Көпешевке, ақын ағамыздың бауыры құрдасы Әнуарбек Құлтай бағаларымызды сахна төріне шақырамыз. Файзолла осы Қаратаудың өңірінде дүниеге келіп, осы аудан өміріндегі барлық идеологиялық жұмыстардың бәріне де Фазекем шын мәнінде де белсене қатысты. Кеңес үкіметі кезінде болмасын, немесе кешегі тәуелсіздік алған өз туымызды өзіміз көтеріп, өз іргемізді өзіміз кеңейтіп, асқақ туымызда асқақ желбіреткен күндері кездерінде де бірнеше жылдар өтсе де осы өмірдің сәулеттенуіне, гүлденуіне, өркендеуіне өзінің өлеңі мен ақындық шабыты мен журналистік тәсілі мен Фазекең айтарлықтай еңбек етіп, еңбегін сіңірген, терін төккен ақын. Тек қана Фазекең өлең жазып қойған жоқ, сонымен бірге дастандар мен поэмалар жазды, әңгімелер жазды, мақалалар жазды және ауданның тарихын бір жүйеге түсіріп кітап қылып шығарды. Мұның өзі бір ақын үшін, бір журналист үшін оңай нәрсе емес. Оған қаншалықты білім керек, қаншалықты ақыл керек, қаншалықты еңбек керек, қаншалықты шеберлік керек, қаншалықты кәсіби біліктілік керек. Міне соның барлық үш қолынан Фазекең сүрінбей, ештеңе аяғын қақпай сіздердің ортасында өсті, өркендеді, осындай құрметпен биіктің белесіне шығып, Қаратаудың төбесінен бүгін қарап отыр. Шыннан да мына Фазекеңді Халықаралық жазушылар одағы, Алматыдағы орталығы, басқа шетелдегі орталықтардың бағы Фазекеңді біздің атымыздан құттықтар деп, маған сенім біліп тапсырып отыр. Мен сіздердің алдарыңызда, сіздердің құрметтеріңізде, сіздердің еңбектеріңізде, сендердің тауларыңыз биік, шырақтарыңыз жарқырап жансын деп, солардың берген медалын Файзолла Сахиев ақынның кеудесіне тағуға рұқсат етіңіздер. Қошымыз көрсетіңіздер. Мен енді Файзолламен бір жылы бір айда туғанбыз, екеуміз құрдаспыз. Қазіргі Жаңаорған ауданының Қошенек ауылдық округінің ынтымақ деген мына Қаратаудың етегінде ауылы болған. Міне ақ өзенім де Құланшы өзені сол екі ортада біздің балалық шағымыз бірге өсті, бірге өтті. Сонау 57 жылға дейін біз сол жақта тұрдық. Сонда Ескі Қоныс деген мектеп болды, сол мектепте бірге тұрдық. Ол кезде ол ынтымақ ауылында орта мектепте жоқ, бар жоғы 4 жылдық мектеп болатын. Сол Ескі Қоныстан арасы 5-6 километр қашықтықта соған жаяу қатынап оқыдық. Бар жоғы 2 класс болатын, 1-ші класс, 3-ші класс, 2-ші, 4-ші класс бір мектепте, бір бөлмеде оқиды. Ол кезде заман сондай тұғын. Содан 1927 жылы мына майда шаруашылықтар ірілендіріліп, колхоз айналған кезде бірлік совхозы құрылды. Оның құрамындағы Қосенкі колхозы, Қыраш колхозы, Бірлік колхозы осы бірлік колхоздың құрамына еніп та ынтымақ колхозы тарап, ондағы елдің бәрі беріме қарай сырға көше бастады. Міне сол кезде Пайзеке өзінің семьясымен осы Жаңаорғанға келіп қоныстанды. Одан кейінгі Пайзекенің барлық өмірі осы Жаңаорғанмен тікелей байланысты. Осында мектеп бітірді, осында есейді, үйленді. Бұл ақын деген мамандық емес, ақын деген адамға бітетін талант. Бұл өлең жазу, ақындық талант Пайзекеңнің анау мектепте оқып жүрген кезінде басталды. Сол кезде жүргенде өлең жазып жүрді, ол өлеңдер республикалық мына Жастар газеті, Пионер газетінде, Балдырған газеттерінде жарияланып жүрді. Кейін бірте-бірте келіп шығармашылығы арман қарай ұшталып, Лениншіл газеттерінде мақалалар шығып жүрді.
Міне осы кезден бастап, Байзекен қалам тарта бастады. Әрине енді ол өндірістен қол үзген жоқ, сол өндірісте жүріп, шығармашылық қызметте жүріп, арман арай оқуын жалғастырды. Өздеріңіз білесіздер, Жаңақан ауданы Шел ауданына бөлініп шыққаннан кейін осында аудандық газеттің редакциясы қайтадан қалыптасты. Сол кезде ауданның бір топ осы Байзекен сияқты талант жастары соған қызметке келді. Соның біреуі Файзекен, біреуі Жақсылық Рахматұлы, біреуі Бақтыбай Айнабек деген азаматұлы Бесарыттан. Міне осы азаматтардың бәрі сол кезде бірқатар бірге қызмет істеді. Сөйтіп жүріп, жоғары білім алды, қазіргі журналистика факультетін бітірді. Мінекей Файзекен бүгінде 70-нің желкесіне мініп, үлкен азамат атанып, еліне жасаған қызметінің еңбегінің жемісін көріп отыр. Жаңа айтылып өтті баяндамада да, бүгін саналы ғұмыры осы Жаңақан ауданының әлеуметтік мәдени өмірінің дамуына арналды, сол бағытта жұмыс жасады. Партияның кезінде аудандық партия комитетінде үгіт насихат бөлімінде қызмет жасады, білім бөлімінің хатшысы болды аудандық. Одан кейін кеше әкімшілік орнаған кезде оның ішкі саясат бөлімін басқарды. Мінекей осы әйтеуір барлық қызметінің барлығы осы ауданның дамуына арналған азамат. Сондықтан мінекей Файзекенге бүгінгі аудан әкімдігінің аудандық мәслихаттың көрсетіп жатқан құрметі, жасап жатқан қызметі барлығы өте орынды ретімен болып жатқан жағдай. Оның үстіне аудандық әкімдіктің ұсынысымен облыс әкімінің құрмет грамотасымен наградталуы, марапатталуы бұл үлкен мәртебе, үлкен биік наград деп есептеймін. Өйткені облыс әкімінің ең үлкен наградасы ол құрмет грамотасы, одан үлкен құрмет жоқ. Мінекей соған Файзеке бүгін еге болып отырсыз, ие болып отырсыз, құтты болсын. Мінекей 70-нің желкесіне мінгенмен әлі жас көрінесіз. Ол енді мына біздің тарихи құрдасымыздың арқасы шығар. Немере сүйіп отырған үлкен қазір атасың, шөбере көр, денің сау болсын, отбасың аман болсын, әр уақытта халыққа қызмет жасай бер.